Армысыздар, тікелей эфирде көкше ақпарат, жаңалықтар тізгінде Жансұлу Жиенқұл, алдымен әлқисса. Елімізде мектеп оқушылар арасында кибербуллинг керегі азаймай тұр. Бұл туралы толыра сәлден кейін мен Салтанат Сәрсенбайқызы баяндаймын. Балалар жылы аясында IT жыл оқушысы 2022 салтанатты шарасы өтті. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қырғызстан президенті Садыр Жапаровпен телефон арқылы сөйлесті. Ақорданың баспасөз қызметінің хабарлауынша, Қырғызстан президенті мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевты туған күнімен құттықтап, оған зор денсаулық және Қазақстан халқының игілігі жолындағы аса жауапты мемлекеттік қызметіне табыс тілеген. Әңгімелесу барысында Қазақ-Қырғыз стратегиялық серіктестігінің даму перспективалары талқыланды. Осы ретте Қазақстан президентінің Қырғызстанға жоспарланған ресми сапарына ерекше назар аударылды. Президенттер алдағы уақытта өтетін жоғары деңгейдегі келіссөздердің екі жақты ынтымақтастықты нығайтуға тың серпін беретіне сенім білдірді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаевты қабылдады. Ол мемлекет басшысына Алматының биылғы қаңтар-сәуір айларындағы экономикалық жағдайы туралы есеп берді. Әкімнің сөзінше қаңтар оқиғасынан кейінгі қала экономикасының өсу қарқыны екінші жарты жылдықтың басында толық қалпына келеді. Биыл қиындықтарға қарамастан негізгі капиталға салынған инвестицияның өсімі 21%-ден асқан. Мемлекет басшысына әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын тұрақтандыру шаралары туралы да мәлімет берілді. Кездесуде Қасым-Жомарт Тоқаев мегаполистегі экономикалық және әлеуметтік жағдайды одан әрі жақсарту үшін бірқатар нақты тапсырма берді. Конституциялық реформа президенттің 2019 жылы бастаған бүкіл саяси реформасының қисынды жалғасы болды. Бұл туралы мемлекеттік хатшы Ерлан Қарин өзінің YouTube арнасында ата заңға ұсынылатын негізгі өзгерістерді түсіндіру кезінде айтты. Түзетулердің бірінші блогы суперпрезиденттік модельден президенттік республикаға түпкілікті өтуді қамтамасыз етеді. Екінші блогы бірқатар билік өкілеттіліктерін қайта бөлуге бағытталған. Парламент пен оның палаталарының рөлі мен мәртебесін арттыру көзделген. Түзетулердің төртінші блогы халықтың ел басқару ісіне көбірек қатысуын көздейді. Соңғысы азаматтардың құқықтарын қорғау тетігін күшейтуге бағытталған, деді мемлекеттік хатшы. Ерлан Қарин енгізетін өзгерістерді осылайша 5 блокқа бөліп түсіндірді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев айтқандай, ата заңға енгізетін түзетулер еліміз үшін тағдыр шешті маңызға ие. Сондықтан конституцияға енгізетін өзгерістер парламентте емес, тұңғыш рет республикалық референдум арқылы шешіледі. Конституциялық түзетулер жобасы халықтың талап тілегіне негізделген және ол бүкіл қоғамның мүддесі үшін жүзеге асырылады. Алдағы референдумда дауыс берушілердің жартысынан көбі өзгерістерді жақтаса, конституцияның үштен бірі қайта жазылады. 33 бапқа түзету енгізіледі. Екі бөлімнің атауы өзгереді. Бас құжаттағы негізгі өзгерістер туралы келесі сюжетте. Жер және оның қойнауы халыққа тиесілі. Ата заңға енгізілетін өзгерістердің бірі осы. Қолданыстағы редакцияда табиғи ресурстар мемлекет меншігінде болады деп жазылған. Президент өкілеттер қысқарады, парламент пен мәслихаттардың рөлі күшейеді. Бас құжатта 46-шы бап өзгеріске ұшырайды. Мұнда Қазақстанның тұңғыш президентінің мәртебесі мен өкілеттігі республика конституциясымен және конституциялық заңмен айқындалады деген 4-ші тармақ алынып тасталады. Сонымен қатар мәжіліс конституциялық заңда белгіленген тәртіп пен аралас сайлау жүйесі бойынша жасақталады. Депутаттар партиялық тізіммен ұсынылмайды. Халық тең және төте сайлау өткізеді. Депутаттар саны 98. Бұл 50-ші баптың 3-ші тармағына енгізілетін өзгеріс. Қолданыстағы редакцияда мәжіліс конституциялық заңда белгіленген тәртіппен сайланатын 107 депутаттан тұрады деп жазылған. Ата заңға енгізілетін өзгерістердің бір бөлігі құқық қорғау институттарын күшейтуді көздейді. Бас құжатта өлім жазасына тыйым салынады. Бұл 15-ші баптың 2-ші тармағы. Мемлекетімізде конституциялық сот құрылады. Бақылаушы органға кез келген азамат жүгіне алады. Өтініштер бойынша нормативтік құқықтық актілердің ата заңға сәйкестігін қарайды, шешім шығарады, билік етеді және оның шешімі орындалуға міндетті. Қолданыстағы редакцияда мұндай мүмкіндіктер қарастырылмаған. Тағы бір жаңашылдық, адам құқықтары жөніндегі уәкіл азаматтардың бұзылған құқықтары мен бостандықтарын қалпына келтіруге жәрдемдеседі. Қазіргі қолданыстағы бас құжатта мұндай институт жоқ. Бұл ата заңға енгізілетін жаңа бап. Өзгерістер заң тәртібін күшейтіп, құқық қорғау қызметін одайы жетілдіру үшін қажет. Референдум жүзеге асса, ата заңдағы 33 бапқа 56 түзету енгізіледі. Демек елді ауқымды саяси жаңғырту күтіп тұр. Бұл әділетті мемлекет құрудың басты қадамы. Жаңашылдықтар жарқын болашақ пен қоғам мүддесі үшін қызмет етеді.
Ата заңға енгізіліп отырған ең ірі өзгерістердің бірі бұл конституциялық сотты құру. Осылайша тұрғындардың құқығын қорғау тетігі кеңейеді. Сарапшылар конституциялық түзетулер енгізілгеннен кейін мемлекет естейтін және тыңдайтын, сондай азаматтарға үнемі жауап беретін болады деп отыр. Жалпы саяси реформалар халықпен билік арасын жақындата түседі. Халықтың пікірі ескеріледі. Сондықтан жалпы халықтық референдумға атсалысу керек дейді сарапшылар. Бұл жердегі мақсат бір. Тағдыр шешті мемлекеттік шешімдерді халықтың тікелей қатысуы арқылы қабылдау. Ол үшін осы алдымызда тұрған алдағы бірнеше аптаның ішінде әрбір Қазақстан азаматы ұсынылып отырған конституциялық өзгерістердің мәнін, мазмұнын, болашақтағы рөлін терең түсінгені жөн. Аманат партиясы жанындағы референдумды қолдау жөніндегі республикалық қоғамдық штабтың мүшесі Жабал Ерғалиев студенттермен кездесті. Ол жастармен бірге заңға енгізілетін өзгерістерді талдап, өңірдегі қордаланған мәселелерді талқылады. Жаңа Қазақстан құру арқылы өзіміздің осы 30 жылда жіберген кемшіліктерімізді, жіберген олқылықтарымызды, соның бәрін жаңа ой елегінен өткізіп, халықтың талқысына салу арқылы мына референдум өткізу алы жаңа міндеттерді біздің алдымызға қойып отыр. Осы орайда Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің сөйлеген сөзінде жаңа Қазақстан не екендігіне әділ бір бағасын, нақтылы бір бағасын берді, мен соған тоқтаймын. Жаңа Қазақстан ол әділетті Қазақстан деді. Біздің халықты соңғы жылдары Қазақстандағы демократияның жоқтығы, елді жемқорлықтың жайлап кеткендігі, заңсыздық, әлеуметтік теңсіздік сияқты мәселелер қатты толғандырғандығын сіздер білесіздер. Ең бірінші жаңа Қазақстан құру үшін конституцияны өзгерту керек деген сияқты талаптарды халық қоя бастады. Қазір Қазақстан Республикасының конституциясында 99 бап болса, соның 33 бабына өзгерістер енгізіледі. Алдағы уақытта президенттің құзыры азайып, парламенттің құзыреті артады. Заңға енетін өзгерісте басымдық берілетін маңызды тұс осы. Енді елдегі барлық шешім мемлекет басшысына келіп тірелмейді. Бұл өзгерістер жаңа Қазақстан үшін аса қажет. Үйісіне үй құрған жүйенің салдарынан туындаған олқылықтар осылай жойылмақ. Президентіміз Тоқаев партияның лидері, жетекшісі болудан бас тартты. Ол орынды, өйткені өздеріңіз білесіздер, бұрынғы кезде сол Нұр Отанның партиясының төрағасы президентіміз болғаннан кейін барлығы сол партияның ықпалында, партияның жаңа аясында соның қасқабағына қараумен өмір сүрдік қой. Президент бәрінің мүддесіне ортақ қарау керек. Жұрт саясатта болып жатқан өзгерістерге селқос қарайды. Өйткені әр адамның санасында мен ештеңе өзгерте алмаймын деген пікір қалыптасқан. Халықты мұндай ойдан арылту басты мақсат. Заңға енетін өзгерістерде оның ара жігі айқын көрсетілмек. Бүгінде референдумның маңызын түсіндіру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Осы референдум байланысты, осы жерде жаңа мемлекеттік тілдің мәртебесіне байланысты өзгерістер болады екен. Сол жағын хабарлаймын. Дұрыс сұрағың орынды. Мұны жалпы қазақ қоғамы ойландырып, толғандырып жүрген мәселе, бірақ бұл референдумда әзірге қарастырылған жоқ. Қазір кейбір мәжіліс депутаттары болсын, кейбір қазақ зиялылары болсын, жаңа конституциядан орыс тілін алып тастау керек, мемлекеттік тіл жөнінде жаңа бөлек заң болу керек. Ал сол заң қабылдап, ертең шықты, сол бүкіл қазақ тілінде сөйлеп кететініне сенесіз бе? Бүкіл халықтық дауыс беру 5-ші маусым күні өтеді. Ал оған дейін халыққа заңға енетін өзгерістердің маңызын түсіндіру қажет. Бүгінгі жиналыс өте бір өзекті болды. Себебі, біз өзіміз жалпы айтып жүрген жаңа Қазақстанды құру, жаңа мемлекет, жаңа идея саласында көптеген сұрақтарға жауап алдық. Мен өзімді мазалап жүрген сұрақтарды қойдым, соларға тұшымды жауап ала білдім. Өзгеріс заңнамасында мынандай бір нәрсе маған қатты ұнады. Ол жаңағы депутаттарды халықтың сайлауы, яғни ол басшылықтың отырған адамдарды халық өз адамын жіберсе, халықтың арасынан шықса, ол міндетті түрде өтімді болады және ол халық үшін жақсы қызмет етке атқарады деген тұжырым бар. Енді жаңа президенттің өзі сайлағаннан қарағанда халықтың бірігіп сайлағаны, жаңа көптің шешімі өте орынды, ақылдасудың өз бір мәні бар деген ойдамын. Ұмсындық Наурызбаева, Дархан Мұжыбаев, Көкше ақпарат.
Аймақ жаңалықтарына ойыссақ, Аршалы ауданында сүт өндірісінің мөлшері төмендеген. Соңғы шайдың қорытындысы бойынша сүт мөлшері 76 мың тонна. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда 3%-ке аз. Ауданға жұмыс сапармен барған өңір басшысы тиісті сала мамандарының жұмысын сынға алды. Сондай-ақ Жібек жолы ауылында және аудан орталығында жергілікті тұрғындарды жеке мәселесімен қабылдады. Риза Ибадилдинова алтын алқа иегері. Осыдан 2 жыл бұрын Аршалыға қоныс аударып та, содан бері жағдайымыз мәз емес дейді. Көп балалы ана, себебі су мен жолды былай қойғанда жарықсыз тас қараңғыда отырғанын айтады. Біз мынау новостройка деген жерде тұрамыз, Аршалы ауданының. Ол жақта жол, су, свет кішкене қиын. Суды енді реттеді, свет сымымыз өтіп тұр, бірақ қыстырылмаған. По новостройке у нас получается. Бүгінгі күні осы шағын ауданда 200-ге жуық учаске бар. Қажетті құжаттардың барлығын дайындадық. Жарық мәселесімен айналысатын компания белгілі. Бар құжатты соларға өткіздік. Олар енді тарифті бекітеді. Содан кейін бірден жарықты қосамыз. Ауылдың 40 жамау жолына мезі болған тұрғындар да кездесуге арнайы келіпті. Села Турген вопрос. Сейчас вот поднимался вопрос по дороге. Будут ли внутри села отремонтированные дороги? С областного бюджета 50 миллионов предусмотрено. Осы жылы Түрген ауылы бойынша 50 миллион теңге бөлінді. Осы жылы орташа жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Жалпы ауданда жол құрылысы қарқында. Облыс әкімі осы бағыттағы жұмыстарға жеке тоқталды. Соңғы 3 жыл ішінде Аршалы ауданы бойынша 74 шақырым жол жөнделді. Яғни осыған дейін ауданның 47% жолдары жөнделсе, бүгінгі күні ол көрсеткіш 68%-ке жетіп отыр. Бұл жұмыстар жалғаса бермек. Бұдан кейін өңір басшысы аудандағы бірқатар әлеуметтік нысандардың жұмыс барысымен танысты. Алдымен аудандық ауруханаға барды. Бүгінде емдеу мекемесі күрделі жөндеуді қажет етеді. Сондай-ақ аудан орталығында балабақшалар саны да артып келеді. Қазіргі таңда 5 бөбекжай жұмыс істейді. Соның үшеуі жеке инвестор есебінен салынған. Соның бірі ясли балабақшасы. 1,5 жастан қабылдаймыз балаларды. Стандартқа сай білім алады. Baby Kids балабақшамызда қосымша үйірмелер бар. Түстен кейін балалар аптасына 2 рет, 3 рет әр үйірмеден өтеді. Бір үйірмесі робототехникамыз бар, песочная терапиямыз бар. Сапар соңында облыс әкімі Ермек Маржықпаев Жібек жолы ауылының тұрғындарымен кездесті. Қордаланған мәселелер тыңдап арнайы жұмыс тобын құруды жүктеді. Задача одна. Ответственных людей берем, представителей общественности, по каждому микрорайону пройдем, келесі жұма тағы кездесеміз. Осылайша өңір басшысы халықты ашық диалогқа шақыра отырып, мәселені бірлесіп шешуге ниет екенін жеткізді. Абылғазы Матлы, Дархан Жұбаев, Алмас Садуақас, Көкше ақпарат. Қорғалжын ауданында жайылымдық жер тапшы. 51677 гектар жер жетпейді. Бұл туралы бүгін Қорғалжын ауданының әкімі Берік Жанбаев брифингте мәлімдеді. Сонымен қатар ауданда ауыз су мәселесі де өзекті. Әсіресе шалғай жатқан ауылдардың жағдайы қиын. Бұдан өзге қандай проблема бар? Тілші материалын көрейік. Қорғалжын ауданында 8 ауылдық округ бар, алайда су, жарықтандыру, жол мәселесі толық шешілмеген. Әсіресе шалғай жатқан ауылдардың жағдайы ауыр. Президент Қасым Жомарт Тоқаев 2025 жылға дейін ауылдардың жағдайын жақсартып, халықтың әлеуметтік жағдайын көтеруді тапсырған еді. Бұған дейін аудан орталығына жақын елді мекендерге ғана көңіл бөлінді. Қорғалжын ауданында әсіресе ауыз су тапшылығы байқалады. Магистральдық су құбырын қайта жаңғыртудың жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеуге 387 миллион теңгеге республикалық бюджеттен өтінім берілген. Алайда құжаттың қашан дайын болатыны әзірге белгісіз. Көп скважиналарды жағдайы мәз емес, сондықтан біз судың қысымы көтерілмейді. Қар егінде накопитель, яғни су жиналатын нәрсе. Одан кейін бар Қорғалжын мен жаңағы Сабынды мен Қорғалжын ортасындағы магистральды суларды құбырлардың бәрін айырбастау ол шірген. Екінші этап бұл ауыл ішіндегі құбырларды айырбастау. Үшіншісі мынау арықты мен неге Қызылсайға суды сол жақтан тартады жаңағы Қорғалжыннан қарата. Вот сондықтан мынау қазір Нұра су торабы қалай неде пайызына бітіреді, солай Қызылсайға да, Арықтыға да, Қорғалжының басына да и магистральдың бойынша жұмыстар іске асатын. Әйтпесе 70-ші жылы салынған нәрсе, енді айта беруге де бір жағынан оңайсыз, но бірақ 70-ші жылы салынған темір трубалар қазіргі кезде шіріп кеткен. Қазіргі кездің өзінде міне 8 париф бар.
Әкімнің айтуынша, ауданда шағын және орта бизнес тұралап тұр, салдарынан жалақы да төмендейді. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Қорғалжын ауданында орта шайлық жалақы көлемі 158.327 теңгені құраған. Ал әкімнің есебінде аудан бойынша күні бүгінге дейін жұмыс істеп тұрған 550 кәсіпорын бар. Бізде ауылда тұрып тұрақты жұмыс істейтін кәсіпорындар жоқ бізде. Бізде қазір Бақара деген ет комбинаты бар. Сосын жаңа-жаңа біз инвесторлар шақырып, солар тұрақты жұмыс істеп отыр. Негізінен бізге келетіндердің көбісі егін егет, сосын кетеді. Жалақының төмен болатын себебі бізде көбінесе бюджеттік организациялар. 1-90-ның қорытындысы бойынша жергілікті бюджетке 86,9 миллион теңге сомасында кіріс кірген. Ауыл шаруашылығы саласында да 100% жетістікке жеттік, дейді аудан әкімі. Алайда ауданда әлі күнге дейін жайылым тапшылығы сезіліп отыр. Сонымен қатар медицина мамандарының жетіспей жатқаны тағы бір мәселе. Жансұл Женқұл, Павел Соловьев, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат. Мүмкіндігі шектеулі адамдардың құқықтарын қамтамасыз ету және әлеуметтік қорғау мемлекеттің саясатының маңызды бағыттарының бірі. Медициналық әлеуметтік сараптама құрылымына қазіргі таңда мән беріліп жатыр. Бүгінгі таңда медициналық әлеуметтік сараптама қызметі жаңғыртылып жатыр. Мүгедектікті және еңбек ету қабілетінен айырылу дәрежесін белгілеу тәсілдерін өзгерту, медициналық әлеуметтік сараптама жүргізудегі оңалту бағытын жетілдіру мәселелері өзекті. Основной целью данной модернизации. Мемлекеттік қызметтің сапасын, объективтілігін және қолжетімділігін арттыру, сондай-ақ сыбайлас жемқорлық қаупін азайту басты мақсат. Былтыр Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне азаматтардың жекелеген санаттарын әлеуметтік қорғау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң күшіне енді. Жүйеде мынадай оң өзгерістер бар. Бала денсаулығының бұзылу дәрежесін ескере отырып, 7 жастан 16 жасқа дейінгі балаларды мүгедектік топтары бойынша бөлу жүргізілді. Жұмыс берушінің міндеттемелерін орындау мүмкін болмаған жағдайда еңбек жарақатынан мүгедек болған адамдарды мемлекет есебінен оңалту мәселесі қарастырылды. Министерство труда и социальной защиты населения. Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мүгедектікті және еңбек ету қабілетінен айырылу дәрежесін белгілеу, қажетті әлеуметтік қорғау шараларын айқындау, мемлекеттік қызметін көрсету бойынша пилоттық жобаны сырттай форматта автоматтандырылған режимде жүргізуде. Осы пилоттық жобаның шеңберінде сырттай куәландыру жүргізілетін 12 нозологиялық диагноз енгізілген. Жансұл Женқұл, Александра Гауэр, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат. Ұрлық түбі қорлық, мемлекеттің қазынасына қол сұққандарды тоғытылған темір тор күтіп тұр. Ал түрмедегі өмір қандай? Оны өңірдегі мәдениет саласының қызметкерлері өз көзімен көрді. Олардың қатарында музей, кітапхана және театр директорлары мен бас есепшілер бар. Бұл атақты Гранитный ауылындағы әтсе 166-да 25 түзету мекемесі. Қазіргі таңда мұнда 500-ден астам адам жазасын өтеуде. Олардың ішінде мемлекеттік бюджетті жымқырған басшылар да бар. Өкінгеннен пайда жоқ, болары болды, бояуы сынды. Тек осы жанның жасаған қателігі тордағы өмірді көзімен көрген мемлекеттік қызметкерлерге сабақ болама. Темір тордың ар жағындағы өмірмен, өз көздерімен бүгін танысуда, жемқорлықпен қарсы күрес жасауда, тек қана сөзбен ғана емес, өз көздерімен көргенде қорытындысында қандай өмір сүру мүмкін, бұл өте маңызды іс деп ойлаймын. Бүгінгі экскурсия әрбір мемлекеттік қызметкер үшін үлкен сабақ болды деп ойлаймын. Экскурсия барысында мәдениет қызметкерлеріне түзету мекемесіндегі асхана, жазасын өтеушілердің жатар орны мен өндіріс аймағы таныстырылды. Өзіңмен көрсең денең түршігеді. Ал осындай турды алдымен мәдениет саласынан бастаудың өзіндік себебі бар. Себебі соңғы 3 жылда осы саладағы басқарма басшысынан бастап директор сымақтар мемлекет қаржысын қолды қылған. Мы не зря их выбрали, потому что... Бұл ескерту шарасы қызметкерлер іс жүзінде колониядағы өмірді өз көзімен көруге тиіс. Мәдениет саласы басшыларын таңдауымыз тегін емес. Өткен 3 жылда 9 басшыға қылмыстық іс қозғалып, 6-ауы түрмеде отыр.
Түрмедегі өмірді әркім әрғыла елестетуі мүмкін. Мұнда да қайнаған тірлік, қызу жұмыс, түзету мекемесіндегі жазасын өтеушілер киім тігіп, нан пісіреді, жиһаздың оннан астам түрін шығарады. Сәйкесінше сол еңбектер үшін жалақы алады. Бірақ бұл ақша олардың көңіліне демеу емес, барлығы бостандықтың тәтті дәмін армандайды. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат. Бүгін таңертең Щучинск қаласында орналасқан бір қабатты базардан өрт шықты. Өкінішке орай қызыл жалын бір адамның өмірін жалмады. Тілсіз жау 2000 шаршы метрге жуық аумақты шарпыған төтенше жағдай қызметінің мамандары бір сағатқа жуық өртпен алысты. Жабық базардағы қызыл жалынды өрт сөндірушілер 2 сағат ішінде толықтай сөндіріп үлгерді. Таңғы 4:50 шамасында біздік пультке Жомарт базары өрттеніп жатқан туралы телефон қоңырау келіп түсті. Бірден отряд гарнизоны дабыл бойынша оқиға орнына аттанды. Өрт уақытылы ауыздықталды. Өрт сөндіру кезінде ер адамның денесі табылды. Ол сол жерде күзетші болған деген ақпарат бар. Қазіргі уақытта оны нақты кім екені анықталып жатыр. Оқиға орнында өрт сөндіру салдарын анықтау үшін сынама өрт техника зертханасы мен полиция жұмыс істеуде. Өртті сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінің 97 қызметкері мен 25 техникасы, жергілікті атқарушы органдардың 3 қызметкері мен 3 техникасы қатысты. Ақмола облысының төтенше жағдайлар департаменті өңір тұрғындары мен қонақтарына өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау қажеттігін ескертеді. Өрт болған жағдайда дереу 101 нөміріне қоңырау шалыңыздар. Қазіргі уақытта төтенше жағдай қызметінің мамандары базардың темір құрылғыларын бұзу жұмыстарын жүргізуде. Өрт сөндірушілер қоқыстар арасынан ақша тауып алған. Барлық заттар иелеріне қайтарылуда. Қазіргі уақытта өрттің салдарынан келген шығын есептеліп жатыр. Облыстық төтенше жағдайлар жөніндегі департаменті баспасөз қызметінің материалдары бойынша Көкше ақпаратқа дайындаған Салтанат Сәрсенбайқызы, Александра Гауырт, Жамбыл Балтаев. Қосшы қаласында жалдамалы пәтерде есірткі өсірумен айналысқан шетел азаматы ұсталды. Ол жергілікті тұрғындарға өнімді саудалаған. Алдымен полицейлер 31 жастағы жергілікті тұрғынды ұстады. Ер адамнан темекі шегуге арналған, қолдан жасалған құралдар және өсімдік тектес зат, ерекше иісі бар 100-ге жуық сіріңке қорабы тәркіленді. Алынған зат марихуана екені анықталды. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297 бабы 2 бөлігіне сәйкес құрамында есірткі бар өсімдіктерді заңсыз өсіру дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Полиция қызметкерлері қажетті тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Күдікті қамауға алынды. Балалар арасында буллинг құрбаны көбейген. Құрдастары қорлап, мазақ еткен жасөспірімдердің мінезі тұйықталып, асқа тәбеті төмендеп, психологиялық қысымға ұшырайды. Елімізде 11 мен 15 жас аралығында оқушылардың 17% осындай келеңсіз жайтқа тап болады екен. Баланы интернетте, яғни әлеуметтік желілерде қорлап қудаланғандар жазаланады. Мәжіліс балалар құқықтарын қорғау мәселелері бойынша мақұлданған заң жобасында кибербуллинг проблемасына ерекше басымдық берілген. Себебі кәмелетке толмағандар арасында жәбірлеу фактілері азаймай отыр. Буллинг көріністерінің алдын алу мақсатында жәбірлеу ұғымы заңнамалық түрде бекітілді. Мұндай жағдай кез келген баланың басынан өтуі мүмкін құбылыс, әсіресе мектеп қабырғасында жиі кездеседі. Егер қорлау фактісі шынында да орын алса, онда барлық оқушылар бұл жайлы хабарлай алуы және инцидент жедел әрі тиімді шешілуі кез келген оқиғаларға мектеп ізбез жауап беруіне жағдай жасалған. Білім мекемелерінде буллингқа қарсы жұмысты ұйымдастырудың құралы ретінде медиация институты енгізілуде. Қазіргі таңда облыстың 300-ден астам мектебінде мектеп медиациясы қызметін атқаруда. Мектеп медиациясын енгізудің мақсаты қауіпсіз буллингқа орта құру, кәмелетке толмағандардың арасындағы жанжалдарды шешу. Өңірде өткен жылы 4 жасөспірім өз-өзіне қол жұмсаса, 10 бала оған әрекет жасаған. Біздің кейіпкеріміз басқа сыныпқа ауысқаннан кейін ол класстастары тарапынан жәбір көрген. Десе де мұғалімдер дер кезінде келеңсіздіктерді байқап, мәселе ушықпай оң шешілген. Менің балам 6 сыныпта жаңа мектепке ауысқанда оған мәжбүр көрсете бастады. Осы кезде сынып жегісі бүкіл балаларды жинап алып, жиналыс өткізді.
Өңірде 551 мектеп пен 255 балабақшада бақылау камерасы орнатылған. Бүгінгі таңда білім беру мекемелерінде ювеналды полицияның 38 инспекторы жұмыс істейді. Өткен және биылғы оқу жылында буллинг фактілері тіркелген жоқ, дейді мамандар. Салтанат Сәрсенбайқызы, Дархан Мұжыбаев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. 18 мамыр халықаралық мұражайлар күні. Бұл мереке 1977 жылы халықаралық музейлер кеңесінің 11-ші конференциясында бекітілді. Содан бастап жыл сайын әлемнің 150-ден астам елінде атап өтіледі. Мерейлі мерекеге орай Маңғыстаудан көшпелі көрме келді. Ақмола облыстық тарихи өлкетану мұражай өңірдегі көне мәдени мекеменің бірі. Іргетасы 1920 жылы қаланған. Алғашқы бетте тарихи маңызға ие 130 жәдігер ғана болған. Ең бай қор жинағы жыл сайын жаңа коллекциялармен толықтырылады. Бүгінде мұнда 100 мыңнан астам экспонат бар. Өткен жылы біздің музей өзінің 100 жылдық мерейтойын атап өтті. Қазіргі уақытта Ақмола облыстық тарихи өлкетану музейінде 12 зал бар. Бұл жақта облысымыздың барлығы қамтылған, даму тарихы, мекендеген жануарлары, 19-шы ғасыр, 20-шы ғасырдағы болған оқиғалардың барлығы осы музейде көрсетілген. Бүгін 18 мамыр халықаралық музейлер күні. Соған орай біздің музей музейдегі түн акциясын өткізеді. Негізі бұл акция жыл сайын өткізіледі. Қала қонақтары, қала тұрғындары үшін әртүрлі шаралар өткізіледі. Осы жылы музей ішінде әртүрлі шаралар өткізілетін болады. Әрбір залда интерактивті жұмыстар жүргізіледі, яғни театрландырылған қойылымдар. Қонақтарды осы залдағы тарихқа байланысты әртүрлі заттар, жәдігерлер күтілетін болады. Сондықтан келем деген қонақтарды келушілерді міндетті түрде күтеміз. Сонымен қоса бұл сәтті пайдаланыра барлық әріптестерімді халықаралық музейлер күнімен құттықтауым келеді. Ақмола облысының тарихи өлкетану мұражайында өткен жылдан бері еліміздің әр өңірінен көшпелік көрмелер ұйымдастырылуда. Солардың бірі Маңғыстау тарихи мәдени қорығының Маңғыстаудың киелі нысандары және Маңғыстау археологиясы көрмесі болды. Мына Көкшетау қаласы мына 20-шы сәуір және 20-шы мамыр аралығында бұл мәдени астана болып белгіленген. Сол неге жоспарға кіріп кетейін деп, сол бойынша санаулы күндер қалды. Сол бойынша келіп отырмыз. Біздің мекеме 1980 жылы негізін қалады. Жалпы Қазақстанның ескерткіштерінің барлығы 60%-дан жоғары осы үстірт жазықтығы мен Маңғыстау түбегінде орналасқан. Әбіш ғұлама айтқандай, ашық аспан астындағы мұражай дейді. Экскурсияға келгендер Маңғыстау өлкесінің қасиетті тарихи мәдени нысандарымен танысуда. Сонымен қатар мәдени және табиғи ландшафтар негізінде қалыптасқан мұрамен, тарихи сәулетімен, ескерткіш кесенелермен де танылған өңір екені белгілі. Салтанат Сәрсенбайқызы, Зарина Бекқалиева, Марат Ахметжанов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Балалар жылы аясында IT жылы оқушысы 2022 салтанатты шарасы өтті. 2021-2022 жылдың қорытындысына сәйкес сайыс додаларында білім деңгейін көрсеткен оқушылар марапатталды. IT жылы оқушысы 2022 сайысының жеңімпазы анықталды. Ол Әл-Фараби атындағы IT лицейінің 9-шы сынып оқушысы Ерніаз Ербатыр. Жасөспірім бұған дейін облыстық үздік спикер IT лицей стипендиясының иегері атанған. Келешекте бизнес немесе дипломатия бағытында қызмет еткісі келеді. Ғалым Әбу Насыр Әл-Фарабидің қайырымды қала тұрғындары еңбегінде жазылған ел басқаратын адамның қандай болу керек екенін оқып көкейге түйдім, дейді. Бір сөзбен айтқанда, жас өскен болашақта әділ басшы, халыққа адал қызмет ететін маман болғысы келеді. 2018 жылдан бері IT мектебінде оқып жүрмін. Осының IT мектебінде көптеген іс-шараларға қатыстым, көптеген дипломдар мен марапат алдым, көптеген елбасы медалін де осы IT мектебінде алдым. Қазір мен 9 сыныпты оқимын. Осы мектепте 11 сыныпқа дейін қаламын. Содан кейін шетелге немесе өзіміздің Әл-Фараби атындағы университетке түсемін оқуға. Шараның негізгі мақсаты оқушылардың білім сапасын арттырып, мотивация беру, ақпараттық технологияларды пайдаға асырып, бәсекеге қабілетті болуына ықпал ету. Марапаттау рәсімінде 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар атанған оқушыларға медальдар табысталды. Осындай іс-шара ұйымдастырып отырған IT лицейдің ұжымына мың да бір алғысымызды айтамыз. Осы IT лицейдің ашылуының басында болғанбыз 18 жылы. Міне биыл 4 жыл болды. Осы шағын ғана аз ғана уақыт ішінде осындай жастарды тәрбиелеп, ол қалалық қана емес, облыстық деңгейде емес, республикалық деңгейде, халықаралық деңгейде балалар өздерінің
жаңа алған білімдерін көрсете біліп, дәлелдей біліп, осындай жетістікке жетіп отырған, осы отырған үлкен IT-лицейдің ұстаздар ұжымының арқасында. Бұл шара биыл алғаш рет ұйымдастырылып отыр, алдағы уақытта да дәстүрлі түрде өткізілмек. Жансұлу Жиенқұл, Павел Соловьев, Рахат Жұмабек, Көкше ақпарат. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.